10 сәуірде вакцинаның Спутник бірінші компонентін алдым. Ешқандай өзгерістер болған жоқ, бары жақсы өтті. 2 мамырда 2 компонентін алдым. Онда кішкене дене қызуы көтерілді, басқа ешқандай өзгерістер болған жоқ. Өте жақсы өтті. Және сіздерді екпе егуге шақырамын. Өйткені педагог ретінде мен дәстүрлі оқыту формасын қолдаймын. Және балдардың дәстүрлі форматта оқығаны өте дұрыс, психологиясына барлығына жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Сондықтан барлықтарыңызды екпе егуге шақырамын. Және де біздің бұрыннан келе жатқан ата-бабаларымыз басқа аурулармен де, басқа дерттермен де осы вакцинация арқылы күрескен. Және осы вакцинацияның айналасында жүрген басқа жалған ақпараттармен күресуге шақырамын. Мен бұл вакцинаны салдырмас бұрын өте көп ақпарат көздерінен деректерді көріп, оқып шықтым. Содан кейін барып екпе егуге бел будым. Сіздерді де шақырамын.